Адемнің аты яшаудан тайғаннан сонда игі сөзбен айтылады. Сондайлардың бірісі өз халқына қызмет қылып, республикамыздың журналистикасына номай үлісін кіргізген адамдардың бірісі Әмірбидің ұлы Алимурза Матакаев еді. Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы журналисті. Көпелардың бойында Ноғай Дауысы газетасында, республикалық радиосында, телевидениеде құлық еткен Алимурза Матакаев бір заманда да әдемшілігін йоймаған адам еді. Ноғай журналистикасын өрлендіруге, өстіруге, өзінің яшауының аслам кесегін бағыслаған шевер тілі ұста журналист қайсы ерді құлық етседі, іске сақилығымен, сөзге шеверлігімен белгілі болған. Я жауды барызатты да алдыға қарап көріп нетіп тоқтасып болмайды. Ағам рейдіп болақ, рейдіп болақ деп. Я жау өзінді күнетіп бара олар. Ну, сон етіп болды, менімді я жауымды әскерден қайтқаны сон, көп ерлерді құлық еттім. Өтпек заводта болсын, басқа организацияларда болсын. Вот, ну, соның арасында, ну, маға сөз етті, радиоға, Ноғай бөлігіне құлықшы керек деп. Бардым, о заманда бас редакторы Батыр Байысов еді, мені елі жолығып алды. Ага, аннан мыннан хабарластық, сөйлестік. Маға заданияды берді, мынадай-мынадай материалды қара. Ошы солы бір-екі үш күн соңынан алыстым. Словарлармен, библиотекаға келіп, нетіп. То материалды арлы-бірлі етсем де әкетіп. Батырге бердім. Батыр қарады, айнақа-мұнақа басын шайпады, ну, бұрзат тайыппады. Оны тағы да бір дәдәне берді, басқа әнемен. Сон едіп, бір неше күннен, о заманда Осман Ахияевич председателінің бұрышларын тотыратан еді, соға бардық. Онда біргесек сұраулар берділер маға тағады. Бір күннен, екі күннен маға білдірділер. Сонымен радиоға құлық қалғанымды. Сонымен өйтіп басланды мен журналистикада құлығым. Алимурза Матакаевтың әдемшілік, сабырлық, сақилық қасиетлерінің бір сыры да жоқ дейділер оның әйелін игі таныған адамдар. Неге десең, баладың кеплену сол әйелден басланады. Халық арасында сый тапқан педагоглардың әйелінен еді Алимурза Матакаевті. Отияғасында ол еңде мәнелі затқа адамдармен айқасып білуге үйренген. Үйінде болған сол халыққа сүйімділік, халықты сыйлау, халықтың әуелігісін білу, халықтың керектісін балау дегенде болып, оны сол несі, негізі сол средствамасы, информация дегенде болып, білдірулер амалларында айқасулық, үйінде, сол негізі үйінде салынған деп білемін, не десең, оның атасы белгілі адам Әмір Бейсаевич өзінің білгенінше яшауын саулай өзінің ауылының балаларын тәрбиелеуге бағышлаған. Халқын бек сүйген, біздің тілімізді сүйген, біздің мәдениетімізді сүйген. Анасы Насыпхан Ибрагимовна да сондай адам. Мен оларда көп кере болғанмын әйелдерінде. Сол затты өзімді көргенмін, көзіммен көргенмін, есіткенмін дегенде болып. Насыпхан Ибрагимовна мені жүрегімен берілген адам еді. Ноғай тілін, ноғай әдебиетін сүйуге. Балаларыма бек көп құлық ететін еді соман еді балаларды. Бізім тілге тәлінту бойынша, сүйдіру бойынша. Оның айтатаны мәнесі, оның қол астында көплеген дептерлер бар еді. Сол дептерлерді деп ақтарып қарасаң, балалардың
аузынан язылып алынған, яшаушылардың аузларынан язып алынған айтулар, тақпақлар, ерлар, ялтылаулар. Мені қызықсына оқиды әнің. Сол затларды алдыңға салаттан әдімен қарышмын, мұндай затлар әдімін. Ені сондай әлімет әйелді, татым әйелді, тілбірлікілі әйелді, өскүн Виталик. Сонан себеп, ені сол сүйімілік, ені сол алалық халқына дегенде ол бізім маданиятымызға атасынан, анасынан көшкен деп білемін. Әуелгі Ленин елі, соң Ноғай Даусы республикалық газетінің редакциясында Әлімұза Матакаев көп еллар іследі. Мұнда ол яшауда оға алал болған елдасыларды да тапты. Солардың бірісі 11 ел құлығыт басылаған Қараша Шеркеш Республикасының ат қазанған журналисті Қараяс Кумуков болды. Бірге еткен елларды, іс елінде бағысылаған бірінші абытларды Ясы Икон бір күнде естен тайдырмайды. Онымен біз ұзаққа ұзған өмірдің 74-ші елінде танысқамыз. Мен Ноғай Дауса Авелді Ленин елі газетасына сол ел октябрь айында құлқын етіп басылағымын. Ол да сол октябрьден соң, бір-екі айдан соң, о да радиокомитетте құлық етіп басылады. Ен сол елден бірді біз таныспыз. И қайтып айтайын, арамызда былай журналистика яғынан ту, айел, осын юықларымыз, көтір егіліклеріміз осын басқа бірге бөлісі тәні. Әлі командировкада бірге бара тәні. Бір ел радиокомитеттің машинінен, бір ел бізім редакцияның машинінен. Мен сөйтіп, қайтып айтайын, былай әдемілік яғынан алып қарағанда Виталик әдемілікке бек яныпылы, алал дос, и мен оны алал ата, алал үйдің тамадасы, әулетлеріне яныпылы әдемді білемін. Құлығына алып қарағанда, құлығына бек яваплы шақар айтаған, и құлығын пітірмей, ол бір яққа кетпей таңып, и басы командировкаға барсақ та бірге. Арзатты тешкеріп, ар язған сөздің үстінде құлық етіп, сонда досты мұтып бөле жоқ. И турасын айтсаң, оның кетуімен бізім журналистика, бізім Ноғай журналистика икон жойын болған, сөйле оның жоқлығы сезіледі. Ну, қайтып айтайын. Сөйле кенен болса да, ол бізім есімізде алал дос болып қаған, и сөйтіп деп ойлайық деп санаймын. Қалем ұшында қылыш күші бар, деді халқымыз. Бұл ақиқатты Әлімұрза Матакаев есінде берік сақлайтын еді. Халықтың ақыл аңламлығын кеплеген мақалалардың іштелігіне артық ес беріп білген адам бұл атты өсіп келген журналистерге де сіңдіріп білген. Әлімұрза Анарбиевичпен мен көп жылдар айқасқанмын. Телевидениеге яз журналист болып келгенде ол радиода қалғыды таныды. Сол заманда бірінші күннен алып ол маған икон жардам етті. Міне есімде съемкалар деп айтамыз, міне съемкаларға бара тұрғанда сол заманда машин аз еді. И бірге ібере таныды радио журналистерді, бізді телевидениенің журналистерді. Неше керем біз міне Ноғай ауылларымен съемкаларға барып, мен яз студентка яңғы кеге мен құлықты, ну, бірінші адымларын етемен құлықта, сол заманда бек икон ярдам етті. Ноғай тілін бек ару білетін еді, текстілерге де ярдам етті маға, сол текст язбаға мен біріншілей Ноғай телевидениеде құлық еткен заманда. Ен сол бек менім есімде қалған Әскербей Суынович Киреев өзін орнына заместитель етіп Виталик Әлімұрза Әмірбевич Матакаевты әкелді газетке. Мен бек сүйіндім, неге десе, мен яс адеммен. Маға бір дірек керек, сондай сұлыплы адем керек газетте. Сол заманда Виталик келіп, сау болсын, ол мұны менім дірегім болды газетте. Сондан бері. И мұны пенсияға кеткіші, заместитель болып құлық етті.
Құлығын бек сүйетен еді, бек білетенін, сұлыплы еді, ноғай тілін. Вот бетінде бек ноғай тілді білетен әдемдер бек керек сөйлі өзіңіз білесіз. И Виталик Алимурза Амирбевич, ол ноғай тілді бек әру білетен еді. Міне сөйлі біз бір күн кетпей бұр Алимурза Матакаевты есімізге алмай. Міне Виталик деп айтатан еді, Виталик деп айтатан еді, міне нерді деп язуға керек деп айтатан еді деп, міне бұғын бұғы шеші Виталикті есімізді тұрғыстамыз. Алимурза Матакаев бір заманда да көкіректің мейтан еді. Ол ардайымды тек игі затты көрмеге, сол игілікті халқына еткермен шалысып тұрған. Өз құлығының бас есавы етіп, тура хабарды халққа еткеру деп санайтаған еді. Айдам мақтанып, көкіріп сүніп, бір затта өтпе керек ту. Мен білістен өзім дайтпа боламын. Менен талапланған еді, енесі радиода қолғыт еттенді де, газетте қолғыт еттенді де, адамларға игі хабарларды еткермеге, игі затларды еткермеге. Айдам, борышым сол еді өзімі қолғымды намысы тұтырмаға. Сол борышым тұтырама деп білемін. Игі адем, шынты елдас, алал қардаш, білімлі журналист Алимурза Матакаев бізім арамыздан тайған үшін оның аты әрдайымды, әру сөзвен, елі әскерулермен байланыстырладылар. Ене соның үшінде яшамаға керек болар еді дүниеде.